бүгін мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың мен қауіпсіздік кеңесінің кезекті отырысы өтті жиында 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық қауіпсіздік стратегиясын жүзеге асыру аясындағы іс қимыл жоспарының орындалуы талқыланды Отырс барысында премьер министрдің бірінші орынбасары роман скляр баяндама жасап бірнеше мемлекеттік орган басшысы есеп берді президент қазіргі жағдайда сын қатерлер мен ұлттық қауіпсіздікке төнетін қауіпке объективті баға беріп тиісті шараларды әзірлеу қажет екенін атап өтті